Бурабайдағы Көкшетау тауында тағы да өрт орын алды. Тілсіз жау 0,01 гектар аумақты шарпыған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қызыл жалын найзаға салдарынан тұтыған деген болжам жасап отыр. Соңғы уақытта өңірдегі әсіресе орман өрті желеп кетті. Бұл жолы жалында алауыздауға 30 өрт сөндіруші атсалысты. Жедел шаралардың арқасында тілсіз жау 1 сағаттың ішінде оқшауланды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі таулардағы орман өртінің алдын алу басты назарда екенін атап кетті. Ақмола облысы төтенше жағдайлар департаментінен 30 өрт сөндіруші мен 4 арнайы техника оқиға орнына жұмылдырылды. 2023 жылдың 19 шілдесінде сағат 15:21-де өрт ошағы анықталып, мамандар бірден оқиға орнына жетті. Жалынды сөндіруге Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи паркі мамандары, Қазавия өрттен қорғау акционерлік қоғамының 14 техникасы және 11 адам жұмылдырылды. Дереу атқарылған іс-шаралардың арқасында өрт сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ.